Ал Шығыс Қазақстанның Мақанша ауылындағы шулы оқиғаға қатысты тексеру жалғасып жатыр. Қайғылы оқиғадан кейін бірнеше полиция қызметкері қамауға алынды. Үржар ауданы полиция бөлімінің екі басшысы қызметінен босатылды. Естеріңізге сала кетейік, Мақанша ауылындағы полиция бөлімінде ауыл тұрғыны қаза тапқан болатын. Өңірден Ержан Жақып. Марқұм болған 33 жастағы азамат Оразалының анасы ұлының полиция қолынан қаза тапқандығына еш күмән келтірмейді. Туған баласынан айырылып, қан жұтып отырған ана қазір әділдікті ғана талап етіп отыр. Ұлын құқық қорғаушылар далада мал бағып жүрген жерінен ешқандай жазықсыз алып кеткен дейді. Өмір ауырмаған спортсмен, көкпарша аударыспақта жүрген, ат үстінде жүрген адамды апарып өлтіру үшін қандай пытка керек? Астыда отырған адамдар естіп шыңғырған, сондай жан даусы шыққан. Қазір сот медициналық сараптама жүргізіліп жатыр. Нәтижелері дайын емес. Менің кенжесім келіп, кәдімгідей врач ол айтады, мен экспертиза жасап біліп тұрмын. Екі көкөт сөгілген дейді. Екі бүйрегі шығып кеткен сыртына дейді. Қан тамырлары шығып жарылып кетіпті. Марқұмның денесін көрсеңіздер деп тістеніп жатыр. Ол қиналып өлген кісі, мына екі жұдырықтың жаза алмай деп тістеніп жатқан кісі қиналып өлді ғой. Марқұмның ауылдастары Азамат Оразалының өліміне қатысы болуы мүмкін полиция қызметкерлерін тұтқындауды талап етіп екі күн бойы наразылық білдіріп ауыл шетіне жиналған. Қазіргі күні күдікті деп танылған үш адам уақытша қамауға алынды. Олар Қазақстан Республика қылмыстық кодексіне 146 бабы бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру аясында Үржар ауданының полиция бөлімінің уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Бағынысты қызметкерлердің қызметтік жұмысына және тәртібіне тиісті бақылау жасамағына үшін Үржар ауданы полиция бөлімінің екі басшысы ішкі істер органынан босатылды. Қазір өңірде арнайы комиссия құрылған. Азаптау бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып тергеу жүргізіліп жатыр. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Есей Құрманов, Қазақстан ұлттық арнасы, Шығыс Қазақстан.